Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біз Блик Раш деген ойынды қалай жазуды үйрететін боламыз. Ендеше кеттік, достар. Сіздер жай отырмай, арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Ендеше біз кеттік, достар. Сіздерге алдымен Google керек. Googleға кіресіздер, Google бар болса. Енді тоқтаңыз, мен бірден дайындап қойыппын. Мына жаққа жазасыздар Блик Раш деген, негізінде Русия. Сосын мына жерде Блек Россия деген нені басасыздар. Сосын мына жақта, ойбай, «Начать играть» дегенді басамыз. Сосын астына, міне, «Скачать лаунчер» дегенді басамыз. Сөйтеміз да, «Скачать», «Сохранить» басамыз. Все, енді жазылып жатыр. Мен сіздерге көрсету үшін Блик Раш деген ойынды өшіріп, қайтадан не істеп жатырмын, жазып жатырмын. Енді осының жазылғанын күтесіздер. Жазылып болған соң бастаймыз. Так, в общем, жазылды, міне, жазылды. Енді осының үстін басасыздар. Міне, установка, осылай шығу керек. Установка басамыз. Сосын осы толады, установка деп. Так, тезірек толу керек. Так, че? А, міне, все. Ей, а, иә, жазылды. В общем, енді Блик Раш деген ойынға кіресіздер. Так, нетті басасыздар. Ей, ё-моё, мен нетті басып жіберемін. Енді настройка кіресіздер, настройка. Енді осы жақтан өзіңізді атыңызды жазасыз. Менің атым Нұрдәулет. Мен, мысалы, Нұрдәу деп қоямын. Осылай любой ат қоя. Енді мына ортасындағы, орта деппін, оның астындағы домалақ нені басамыз. Міне, осыны басамыз. Енді осы «Загрузка файлов» деп, «Игры» деп толады. Осы нөлден нөлге, ойбай, 0-ден 100-ге дейін толады. 0-ден 0-ге дейін қалай кетті? 0-ден 100-ге дейін толады. Сол менде біреу толды, короче. Енді осы толған соң ойынға кіресіздер. Болмаса не, тағы да загрузка өте ма, білмеймін. Мен әйтеуір алдында жазып алғанда екі загрузка өткен. Енді осыны күтесіз. Сіздер мына жақтан шығып, заттарыңызды істей беруге болады, бұл тола береді. Иә, достар, осымен видео аяқталды. Видео ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. Сіздермен болған Нұрдау. Сау болыңыздар, давайте.